Еліміздегі бірегей әскери мектеп Арыстан мамандандырылған лицейі білімгерлерді оқуға шақырады. Бүгін еліміздің барлық аймағынан жиналған 300-ден аса оқушы құжат тапсыруға келді. Оқу орнының талабы бойынша бірінші кезеңде физика, математика пәні бойынша емтихан тапсырады. Екінші кезеңде психолог маманмен сұхбат жүргізіп, спорттық сындардан өтеді. Әскери өнерге баулитын мектептің іріктеу комиссиясы 9 тамызға дейін жалғасады. Арыстан мамандандырылған лицейінің директоры генерал-майор Сәбит Тауланов оқуға талаптанған білімгерлермен олардың ата-аналарына лицейдің оқу жүйесін таныстырды. Мұнда оқушыларға 5 мезгіл тамақ пен жатын орын қамтамасыз етілген. Тәлімгерлер сабақтан тыс уақытта арнайы спорттық жаттығулар жасап, шығармашылық үйірмелерге қатысады. Балалар түскенде де, оқығанда да бір тиын ақша төлемейді. Бәрін өзі мінекей білім қоры өзіне алады. Балаларға біздер өзіміз тамақтандырамыз, өзіміз киіндіреміз, барлығын өзіміз береміз. Әскери оқу орын болғаннан кейін тәртіп қойынды. Балалар үйлерде бармайды. 24 сағат мінекей өзімізбен бірге болады. Тек қана қыста бір ай демалады, жазғы күні 2 ай демалады. Бір ай полигонда боламыз. Талабы таудай талапкерлердің бірі Батыр Сейтов 9 сыныпты тамамдады. Ол бала күннен әскери адам болуды армандап келген. Осы арманын жүзеге асыру үшін бүгін лицейге құжат тапсырды. Оқу ордасының табалдырығын аттаған үміткер қазірден бастап өзін сардар сезінеді. Таңдау себебім осы жерге әскери адам болу үшін түстім. Осы жерде жақсы білім және спортпен айналысуға мүмкіншіліктер болады. Мен өскенде әскери адам болғым келеді. Үлкен азамат болуым керек, халқымды қорғауым керек. Арыстан мамандандырылған лицейі әлеуметтік жағынан аз қамтылған және көпбалалы отбасынан шыққан жасөспірімдерді тегін оқытатын заманауи жаңартылған оқу кешені. Оқу ордасына сабақ үлгерімі жақсы, бейімдік пәндерге қабілетті, спорттық дайындығы мықты өрендер ғана қабылданады. Биылғы оқу жылында 300-ден аса талапкердің ішінен 9 сыныпқа 80 оқушы, 10 сыныпқа 6 оқушы, 11 сыныпқа 4 оқушы іріктеліп алынады деп жоспарланған. Лицейді бұған дейін тәмамдаған 240 түлек Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне қарасты жоғарғы оқу орындарында, Ресей Федерациясы, Белоруссия, Түркия және Америка құрама штаттарында білімін жалғастыруда. Нұрлан Наурзалиев, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна.